1993 жылы қарашаның 15-ші күні ұлттық валютамыз қаржы нарығында айналымға енді. 20 жыл ішінде теңгеміздің мәртебесімен салмағы өсті. Әлемдік дағдарысқа мойынсұнбай ел экономикасының күре тамырына айнала білді. Ақтөбе қаржыгерлері атаулы күнді кәсіби мейрамдар есебінде қабылдайды. Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің Ақтөбедегі филиалы директоры Перизат Әсімбетованың айтуынша, халық ұлттық теңгеміздің болашағына кәміл сенуі тиіс. Бүгінгі үлкен осындай жақсы мерекеде бүкіл қаржы қызметкерлерін, банк қызметкерлерін, жалпы бүкіл қазақ елін осындай теңгеміздің 20 жылдығымен құттықтаймын. Өйткені теңгеге кімде кім болса, өзінің бір қатысы тиіс бар шығар. Өйткені біздің өміріміз сол экономикалық жағдайға байланысты. Сондықтан мейрамымыз құтты болсын, теңгеміз тұрақты болсын деп айтқым келеді. Мерейтойға арналған шара барысында ақша айналымына жауапты банк қызметкерлерінің еңбектері ерекше аталды. Оларға бағалы сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталды. Қаржы саласының ардагерлері де мейрамға арнайы шақырылған. Ақша жүрмейтін жер болмайды. Енді мына 20 жыл тез өте шықты. Өте қысқа мерзім. Соның ішінде өзіміз теңгеміз тұрақты болып, елдің тірегі болып жүр. Бәрімізге де құтты болсын. Ұзағымен болсын. Қуаныш иелеріне Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармония әртістері Аққу, Әли Әгілі, Фрески би ұжымдары мерекелік көңіл күй сыйлады. Сондай ақ жиналғандар көне теңгелердің тарихына үңілді. Тақай Ахтанов атындағы облыстық драма театрда ұйымдастырылған көрмені тамашалады. Әлия Басқараева, Жаслан Жұбай, Тәулік.